Kostanay облысындағы 900-ден астам әлеуметтік нысанды мүмкіндігі шектеулі жандар үшін бейімдеу қажет. Арнайы рейд барысында анықталған олқылықтардың нәтижесі осындай. Пандустар, көтергіштер, зағып жандар үшін тактильді жолдар орнатпаған мекемелерге былтырдан бері 8,5 миллион теңге айыппұл салынған. Бірақ кемшілікті жою мәселесі тиісті дәрежеде атқарылмайды. Бұл банк ғимаратында пандус болмағанымен арнайы көтергіш бар. Алайда оның талапқа сай келмейтініне арбаға таңылған Илья Вераховский көз жеткізді. Платформаға тұтас арбаны сыйдыру мүмкін емес, ал қоршаулардың жоғынан көтерілу барысында дене жарақатын алуың ғажап емес дейді. Менің ойымша көтергіш қарт кісілерге арналған. Арба оның ішіне сыймайды, дөңгелектері шығып тұрады, аяғында қысып қалуы мүмкін. Сондықтан адам өмірі үшін қауіпті деп есептеймін. Тағы бір банк мекемесінде зағып жандарға арналған тактильді жол салынбаған, ал пандус арқылы жалғыз адамға көтерілудің өзі мұң. Біраз қиналып, тер төгуге мәжбүр боласың. Көрбеулену бұрышы талаптарға сай емес. Вот мы сейчас пытались, да? На коляске он не заедет, потому что очень высокий, не, анау бордюр. Хорошо. Высокий оптер на жерден. Өйткені айналып келмейді ғой на жерден. Ол ара жақтан келатқан кісі мысалы. Хорошо? На жерді тоже қарастыру керек ана жер. Қостанай бойынша 300-ден астам қоғамдық көлік жүреді, бірақ біз былтыр 145 қоғамдық көлігін тексерген болатынбыз. Оның шамамен бір 50 қоғамдық көлігі ғана былай арбадағы болсын, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға шамамен қол жетімді болып табылып отыр. Рейд мүшелері облыс орталығындағы дәріхана мемлекеттік мекемелерді аралады, жіберілген қателіктерді түртіп, нысан басшылығына ережені түсіндірді. Бүгінде облыс бойынша мүгедектердің жүріп тұруына ыңғайсыз 900-дей нысан бар. Өткен жылдан бері 200-дей заң бұзушылықты анықтадық. Мекеме басшыларына 8,5 миллион теңге айыппұл салуға тура келді. Биыл аймақта жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 300-ге жуық нысан жөнделіп жатыр. Құрылыс жұмыстары кезінде соларды мүгедектерге бейімдеу жағын қадағалап, назарда ұстап келеміз. Бұндай рейд шаралары енді тұрақты түрде өткізілмек. Заңмен бекітілген ережені орындамағандарға бастапқыда ескерту беріліп, арнайы қадағалауға алынады. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.